Әділ болсын деп, әділеттің атын өзің қойған. Еліне жұғымды, халқына қадірлі адам болсын деп. Енді Сәкеннің сол баласы үйленейін деп жатыр. Баруға шамам келмейді. 94-ге келдім. Шамам келсе барар едім. Шамам келмейді. Аман болсын, өніп өссін. Құдай менің жасымды берсін, басымды берсін. Миымды берсін. Дендер сау боп, Алладан не тілек тілесе тілектері қабыл болсын. Күллі қазақ құттықтап жатыр, анашым. Барлық құттықтап жатыр, сәлем жолдап жатыр. Қазақ халқына, алыс жағынан келіп жатқан ағайын туысқандарға сәлеміңізді айтып қойыңыз. Бәрі сізді сұрап жатыр, келе ма, көреміз ба деп. Сол кісілерге де сәлеміңізді жолдап қойыңыз. Әттең жете алмай отырмын ғой, қандай қылайын. 94 деген жастық жаман екен. 94 жаман. Bir minut қалғым келмейді, барғым келеді, бірақ барғанға шамам келмейді. Құр барып қайтқанда не болады? Сондықтан Құдай жақсылық тілеймін. Алла өмір берсін. Әділетім әділет болсын. Жақсылық болсын. Алладан не тілесе тілегі қабыл болсын. 5 ай үздіксіз дайындық. Алматыдағы ең үлкен мейрамхана. 700-ден астам қонақ. Мемлекет және қоғам қайраткерлері және өнер жұлдыздары. Той басталғалы әлеуметтік желіде 60 миллион көрсетілім жинады. Алматы мен Маңғыстаудың арасына алтын көпір салған ең танымал құдалық. Бұл той Сәкен Майғазиевтің ұлының тойы. Өте керемет сәт, өте ерекше сәт. Онда барыңыз, құрметті қонақтар, аман болыңыздар. Осындай аяулы ару қыздар біздің әділетті қолына қондырып бергендеріңіз үшін алғыс білдіреміз. Бәрекелді. Енді сурет жасап болдық. Енді дәл қазір құрметті әділет қол ұстасып, тортымыздың бірінші тілімін жасаңыздар. Бірге кесіп алыңыздар, бірге ұстаңыздар. Өмірлеріңіз осы бірлікпен басталсын. Осы сәтті сіздер кейін қалайын тамашалайсыздар. Және қалғанын
Құрмет қошеметтеріңізді білдіріп отырыңыздар, ағайын. Міне үйдегі әжесінің білезігі осы әке қыздарыңызға бұйырып жатыр. Енді рахмет Жена ханым, Сәкен аға, жаңа сөзіңіз аузыңызда тектірім болса келіннің ерлерін туар елмен. Тектірім текті туан атаның жолын қуат демекші. Алланың қалауымен осы ол келіндеріңіздің артынан саналы жүрегі иманға толы ұрпақтар дүниеге келіп, сол балдай тәтті немерені қызықтау екі жақтың ата-анасына бұйырсын тілегіміз бар. Енді құрметті құдалар, бүгінгі ұзату тоймен қатар құдалығымызда қатары жүріп жатыр. Сондықтан да әрбір тойды білесіздер, өзінің жөн жоралғысымен әдемі етіп салт дәстүрін жасайды. Ендеше осы құдалығымызда сіздердің азан құдаларыңызбен, ана құдаларыңыз дайындаған керемет сыйлықтарымызды тарту етуге рұқсат етіңіздер. Ендеше микрофон ұстайық, әдемі сыйлықтарымызды табыстаймыз. Иісі қазаққа ортақ, ұлы тұлғаның қолына су құйып шайын қайнатқан адаммын ғой. Мына келінге Құдай, мен жаман келін болғам жоқ, ашып көргенім бол. Құдай менің жолымды берсін, атаға шай құйған, оң қолымдағы мына білезігімді берейін деп едім. Қандай бәлелі сәттің, тарихи сәттің біздер куәгері болған тұрмыз ағайын. Мынау 14 жылдан кейін көрген қызым еді. Осының тұсауы бесіктеріңізде қарамдылық мынау өтінгенде осы қыздың тұсауы бесікеді. Мінекей әжіп көріп көшеті маған болып қапты. Маған нәрсе жаман болмайды. Көп рахмет, мінекей қадірлағайын. Келін келе жатыр, өз қолына тағы престация Еуропа. Осыларға дейін тарихи сәтті көрермен көз айын болса екен дейміз, көрсе екен дейміз. Көп рахмет. Ары қарай премия жалғастырамыз, соңғы аямыз. Ассалаумағалейкум. Мына той қазақтың ұлт сүйгенде, қыз сүйгенде, оны өсіріп баптағанда, оны жақсылыққа арнағанда, атқан ізгенде ұзатқанда, жүрегі жарылар қуанатын той. Ендеше бұл жүрек жанды той. Сәкен бауырым, құтты болсын, қарындасым, келін. Екі жас бақытты болсын, осында отырғанымды жуалы ағалардың көкелерінің батасы қабыл болсын, бақытты отырыс болсын сендей. Көп рахмет, достан ағамыз. Армысыздар ағайын. Қазақты танығым келсе, май туа мәртебеге кетейін. Осындай бізге әдемі, биязы, сұлу, инабатты, иманды, кішкентай ғана қарлығаштарыңызды тәрбиелеп, өсіріп, бағып, қағып, бізге аманат тапсырып жатсыздар. Сол үшін сіздерге үлкен рахмет, уайымдамаңыздар. Мен бір көргеннен Адияны жақсы көріп кеттім. Адия мені жақсы көреді деп қойды. Адия өзіне ұқсайды. Адия мен әділетке осылай қалай
қол ұстасып тұр, өмір бойы осы жұптарың жазылмай, ұзақ та, ғұмырлы, бақытты да, тәтті, сұлу да, мәңгі өмір сүріңдер. Алла сіздерге ұзақ, ғибратты, ғұмырлы өмір берсін, өсіп, өніңіздер. Менің қолымда, Қобдишада біздің үйдің үлкен қариямыз, анамыз, Әділеттің әжесінің Әдияға деген сыйлығы бар. Мен оны былтыр, бір жыл бұрын Қара шаңырақта немересі үйленіп, сол үлкен тойда немерелеріне өзінің жүзік білезіктерін таратып жатқанда мамам айттым: мама, мен сізден сыйлық сұрағалы тұрмын. Ой жаным, ала бер, жанымнан садақ ала ғой деп. Сосын мен айттым: мамана, білезіңізді, күміс білезіңізді беріңізші. Ертең күні Құдай қаласа Әділет үйленгенде мен сол келінге тағам дедім. Әділеттің жарына тағам дедім. Ертең күні сол білезікпен сіздің көзіңіз болсын дедім. Сіздің жолыңызды берсін дедім. Біздің Әділет пен Әдиямыз біздің сол мамамыз сияқты 10 баланың анасы болсын дедім. Енді әкесі осы Қазақстанға әжесінің атын шығарса, Әдиямыздың бала шағасы, Әділеттің бала шағасы тұра қаласа, әлемге аттарын шығарсын деп, осы білезікті өзім ырымдап әжемізден алдым. Әдиямызды, келінімізді ортаға Ендеше жастарды Әділет пен Әдияны ортаға шақырайық. Сәкен аға, Динаратке келіндеріңіз құтты болсын. Гауһардай тағылмаған ешбір қолға, жауһардай тағылмаған ешбір жолда Сәкен аға келінің құтты болсын, орамалы тұратын 500 жорға. Қуанбаған Сәкендей ағамындай, қуанбаған Динара анамындай. Ақ келін, ақ жаллығың құтты болсын, арың мен иманыңның жалауындай. Динаратке түсінем жан күйімді, Сәкен сері шарғап жүр сан қиырды. Аялап анасында, баласында жарқыратып отырсың мәңгүйімді. Ендеше ақ келінің құтты болсын, жалғайтын әніңменен әлдейімді, иманыңмен имасы өзіңізден аумаған әттақ келін дәл бұйырды. Жаппар Аллам бағыңды шамдай жақсын, көрермен қолын соғып таңдай қақсын. Керемет бір әулетке келін болды, Әдия қызмет жасап шай қайнатсын. Маңғыстаудың аяулы Мақпал қызы Майғазы әулетіне майдай жақсын. Ақшырген, осы тұрғанда Сарапкеміз шабыта кәдімгі шарықтап тұр, суырып салып тұр. Қалғандар салса суырмай. Ал енді келесі. Бек аға, мақтамеспен бек көрбейін. Ағам сөйлешкебек болчу. Қырғызстаннан жалынды ыстық салам. Саламатсыздарбы, Әділет Әдия сіздерге бекемдей солу түбөлік бақыт қалаймын.
Биринчиден ошол Сакен агам, Динара жеңем өтө экөө тең, мындай үлгү ала турган адамдар. Эң биринчи агамды көргөндө эле аябай жакшы көрүп, күндөй жарык адам экен деп аябай таң калып суктанганмын. Анан кийин келип Динара жеңем менен таанышканда, жеңем агамдан дагы аябай жарык, мындай күн, гүл, мындай үлгү ала турган бир икона дейбизби, мындай үлгү ала турган адамды аябай көрүп, мындай жашагым келет, экөөнү тең көрүпчү. Мындай сүйүнөсүң, үлгү алам сиздерден, сиздерге таазим. Анан агамдын жөн келген жокмун мен дагы сиздер үчүн өзүмдүн. Азыр кадырлы калымдар мен мырзалар, ары карай кешimiz жүргүзөтүн өздөрүңүздүн сүйүктүү Казак телевизиясынын майталмандары, биздин өнөрдөгү агамыз менен әпкемиз Лейла ханымдын әріптес достары Азамат Сатыбалды, Айгүл Мукей! Азамат Мырза, шынымен сізге стилдің фотологын қойды. Стиль үшін бір қол соғып қошеметтеп қойылған камера. Крупный план, пожалуйста. Крупный план, тікелей эфирдеміз ғой. Негізі бүгін әділеттік той белгілес. Бірақ образ печатлеу дейміз ғой. Кеш жарық. Қасымда Айгүл болғаннан кейін дұрыстап киініп едім, жалпы маған Айгүл деген қыздармай Диланбаевадан бастап. Жарайды, біз кетіп. Көп рахмет, Лейла. Кеш жарық, қымбатты қонақтар дегенде сценарий бойынша негізі Рахмет Кенжеге сізді шай құйғыңыз келіп отыр ма? Маған. Шай тәтті екен. Тәтті екен.